Саламатсыздар оқушылар. Бүгінгі біздің тақырып ом заңы. Тұрақты тоқ тақырыбында ом заңы деген өте маңызды бір заң. Ол қалай Ньютон заңы механика үшін маңызды. Ньютон заңдары сол сияқты ом заңы электр тізбектер үшін өте маңызды. Бұл суретте көріп отырғандарыңыз батарейкалар. Бұндай батарейкаларда кернеу болады, кернеу U деп белгіленеді. Кернеудің өлшем бірлігі вольтқа тең. Оны қысқаша вольт деп айтамыз. Немесе розеткалар, естеріңізде ғой розеткалар. Олар не дейді? 220 вольт дейді. Розеткалардың орташа квадраттық кернеуі 220 вольтқа тең. Сол сияқты мына зат механикадағы күшке ұқсас. Оны кейде электр қозғаушы күш деп атайды. Электр қозғаушы күш. Қысқаша EQK эпсилон деген грек әрпімен белгілейді. Оның да өлшем бірлігі вольтқа тең. Екеуі негізі бір нәрсе ғой. Келесі біз үшін маңызды нәрсе бұл тоқ. Тоқ деген ол электрондардың қозғалысынан пайда болатын зат. Электрондар қозғалып, сол кезде ауадан өткенде, мысалы мына жерде жарық шығарады, сәулелендіреді. Содан бола біз тоқты көреміз. Мысалы найзағай. Найзағай ол бізде тоқтың ең көп көрілетін бір бөлігі. Кернеу пайда болғанда тоқ пайда болады. Егер потенциалдар тұрақты болғанда, потенциал деген нәрсе ол кернеулердің айырымы деген сөз. Потенциалдар тұрақты болса, ол жерде ешқандай бір айырмашылық болмайды. Қалай қысым мысалы тұрақты болса, ешқандай жел соқпайды. Сол сияқты қысымның айырмашылығынан жел пайда болады. Сол сияқты кернеу айырмашылығынан, яғни U пайда болады. Бұл U да бізде нені тудырады? Тоқты тудырады. Тоқтың негізгі формуласы ол зарядтың уақыттық қатынасы деген. T уақытта Q заряд өтті деген сөз. Зарядты да біз N көбейтілген E деп жазсақ болады. Себебі E деген ол бір электронның заряды. Оның модулі неге тең? 1.16 көбейтілген 10^-19 дәрежесі кулон. Ең минимальный заряд ол бір электронның немесе бір ионның, бір протонның заряды ол Е-ге тең. Кез келген заряд ол осы Е-нің бір тұрақты бүтін санға көбейтіндісіне тең. Енді біз мына N-ді қалай жазсақ болады? N-ді біз концентрация көбейтілген көлем деп жазсақ болады. Және де тоқтар былай ағып жатыр дейік, электрондар ағып жатыр. Сол кезде электрондар V деген көлемді T деген уақытта өтеді. Ол V деген көлем неге тең бұған? Мынау бізде қима аудан. Қима аудан және де былай қарай өтетін жолы жылдамдық, орташа жылдамдықтарының уақытқа көбейтіндісіне тең. Сол кезде біз мынандай зат формула табамыз. Және де оны мына жерге қоятын болсақ не болады? N S V T E бөлінген T. Тылар қысқарады. Сонда біз тоқты формуласын таптық. N, яғни концентрация электрондарының S қима аудан жылдамдық көбейтілген элементарлы заряд. Элементар заряд. Тоқтың тығыздығы неге тең? Тоқтың ауданға қатынасы тең. Тоқтың тығыздығы N E V-ға тең екен. Осындай бір формуланы біз дәлелдедік. Жақсы, енді келесі. Бұл бізде кедергілер, иә? Кедергілерді өткен тақырыпта өткен едік. Өткен сабақта, өткен аптаның сабағында өттік. Бұл кедергілердің өлшем бірлігі омға тең. Кедергі әртүрлі болатын, маркировкаларын жолақтардың мағынасын біз өткен жолы өткен еттін. Википедиядан қарап алсаңыздар болады, немесе өткен сабаққа қарасаңыздар болады.
Өткен сабақ біздің Adlight Physics каналында кедергілер деген тақырыпқа кірсеңіздер болады. Жақсы. Енді біз Ohm'ның заңын өтейік. Ohm'ның заңы не деген сөз? Тоқ кернеуге пропорционал. Және кедергіге кері пропорционал. Yani формуласы тоқ неге тең? U бөлінген R-ға тең. Бұл не деген сөз? Тура пропорционал, мына жерде тура пропорционал деген болып кетті. Тура пропорционал деген екеуі бірге өседі, бірге кемейді. Яғни мына жерде қараңыздар. U өссе, тоқ өседі, иә? U, яғни кернеу азайса, тоқ азаяды. Сол бірақ бізде кедергі не тоқ кері пропорционал, яғни кедергі азайса, тоқ көбейеді. Ал кедергі көбейсе, тоқ азайды. Бұл логично, иә? Логикалық түрде дұрыс бұл нәрсе. Яғни біз осы формуланы таптық. Енді бұл формуланы біз I тең U бөлінген R-ды аналогия деген нәрсе бар. Аналогия деген ұқсастық. Ньютонның екінші заңына ұқсас. Яғни үдеу күшке тура пропорционал және массаға кері пропорционал. Массаны біз инерттілік деп атаймыз. Инерттілік деген кедергі жасайтын бір нәрсе деген сөз. Яғни масса көбейген сайын оны жылжыту қиынырақ болады ғой. Сол сияқты бұл жерде біз аналогия былай тұрғызсақ болады. Яғни U электр қозғаушы күш немесе кернеу ол күшке өте ұқсас, иә, екеуі бір-біріне аналогия. R кедергі массаға бір-біріне ұқсас. Сол сияқты тоқ бізде үдеуге ұқсас екен. Яғни осылай екі формуланы бір-бірімен жаттап алсаңыздар болады, байланыстырсаңыздар болады. Есеп шығарғанда да осы аналогия өте жақсы көмектеседі. Енді өлшейтін құрал жабдық құралдарды қарастырайық. Құралдар. Біріншісі мынау бізде кернеуді өлшейді. Бұл вольтметр деп аталады. Көрдіңіз бе? Нөлден бастап былай. 10, мысалға мынау 70, мысалы мынау қанша? 130 вольт. Сол сияқты мынау бізде А деген ол уже амперметр деп аталады. Тоқтың, айтпақшы, тоқтың өлшем бірлігін біз ампер деп атаймыз, или қысқаша А деп жазамыз. Ампер. Ну, амперметр, ну, вольтметр. Бірақ осының барлығын өзінің ішінде қамтитын бір құрал жабдық бар. Оны біз мультиметр деп атаймыз. Мультиметр. Мультиметр деген осындай керемет нәрсе. Мына жерде қараңыздар, мынау бізде нені білдіреді? Мына сигма деген ол ағылшынша ohm деген сөз. Яғни бұл кедергіні өлшейді, яғни R кедергіні өлшейді. Сол сияқты міне мына жерде А деген не нәрсе? Бұл бізде тоқты өлшейді, ампер. Сонымен қатар мына жерді қараңыздар. Мына жер не вольт. Кернеуді өлшейді. Мынау вольт деген сөз бұл. Кернеуді өлшейді. Және де мына жерде мынау мысалға электр сыйымдылықты өлшейді. F деген фарад деген нәрсе. Қазірше өтпейміз. Қызық болса оқып алыңыздар. Батарейкалар, олар электр зарядтарын өзіне жинайды. Сыйымдылық деп аталады. Осы мультиметрді сатып алсаңыздар болады. Қатты қымбат болмау керек. Сонымен қатар осымен жақсылап былай эксперимент жасасаңыздар да болады. Енді біз өткен сабақта айтып едік қой. Біз тізбектес орналасқан кедергілердің формуласы неге тең еді?
Ar bir kosulgan hareketi osunu dälelдейk. Yani tizbektes degen 2 kederimden bulay ornalasa. 2-ü de bizde elektr kaynar közüne, yani batareykaga jalgangan bolsun. O bizde ar bir, o bizde ar eki. Nadan toğa ay degen toq bulay na 2 arqalı da ötedi. Biz jalpı ar degen ne degen söz? Ol biz osu tizbekti mınday bir ekvivalentti, yani oksas bir tizbekpen almastırsak, bu da eş toq özgermeu kerek. Osu ar nege teng bolu kerek degen soraq koy. Jaqsı, mına ikinci jağdayda bizde u nege teng ay arğa teng. Birinci jağdayda qaraңыздар. Mına küş сияқты ойлайтын болсаңыздар, бұл R1-ді R2-ні итеріп атыр, ә? Сол үшін мына жерде, мысалға бір бізде A деген нүкте болсын, B деген нүкте, C деген нүкте болсын. Ал қалған жақтарын кернеуі 0 дей салсақ болады, себебі мына жерде кернеу жоқ, кедергі жоқ, R 0. Сол үшін U бізде неге тең? A, B нүктесі арасындағы кернеу қосылған B-C nüktesi arasında kerneu keteng. Yani U nege teng? I R 1 kosulgan I R 2 keteng. Misalnı biz bulay jazsak bolat. I R 1 kosulgan R 2 teng bolat. Mına formulana kelsek, mına jerge I R. Osı jerden biz I-larды kıskartıp jibereміз. R nege teng? R 1 kosulgan R 2 dälelдедik, ya? Yani nege mına toq saqtalады? Sebebi bul toq мына жерден қаншалықты болып шықса, плюс минус потенциалға тура соншалықты тоқ келу керек. Тоқ сақталу керек. Тоқ деген ол неге тең? Зарядтың уақытқа бөлінсе. Ал заряд деген әрдайым сақталады. Ешқайда жоқ болып кетпейді. Энергияның сақталу заңы сияқты, зарядтың да сақталу заңы ол фундаменталды заңдардың бірі. Маңызды заңдардың бірі. Енді келесі біз параллель тізбектің формуласын дәлелдейік. Параллель не болатын еді? 1 бөлінген r тең болады 1 бөлінген r1 қосылған 1 бөлінген r2, иә? Жақсы, параллельна дегеніміз екеуі былай жалғанған болады. R1 және r2 кедергісі. Ал бізде батарейка болсын. Осыны біз мынандай бір тізбекке ауыстыруымыз керек, иә? Мына жерде ток сақталу керек. Ал енді қарайық, мына ток мына жерге келген кезде қараңыздар. Ай ток былай қарай ай 1 болып кетеді. Мына жақта бұл ток ай 2 болады, иә? Немесе ай азайтылған ай 1 десек болады. Ток сақталады, өзен ағыны сияқты сақталады. Сол үшін мына A нүктесі мен B нүктесінің арасында кернеу бір-бірін неге тең болу керек? U-ға тең болу керек. Себебі басқа жақта ешқандай мына жерде кедергілер жоқ. Яғни U тең болады. U AB. Ал AB нүктесі арасында бізде I1 көбейтілген R1-ге тең, иә, үстіңгі жақтан. Мынадай бірдей күшпен итеріп отыр ғой екеуінде. Бірдей электр қозғалтқыш күшпен итеріп отыр. Сол үшін екеуінің күштері бірдей болады. Ал астыңғы жақта I минус I1 көбейтілген R2 болады. Осыны біз неге теңестіруіміз керек? I көбейтілген бір R-ға теңестіру керек. Жақсы, енді мысалы мына жерден біз мына екі теңдеуден I1-дің несін шығарайық. I1 R1 неге тең? I R2 азайтылған I1 R2. Мен былай қарай жіберсек, не болады? I1 R1 қосылған R2 тең болады I R2, иә? Енді мынау бірінші теңдеу. Екінші теңдеу бізде I1 R1 тең болады I R. Осы жерден екеуін бір-біріне бөліп жіберсек, мына жерде I-лар, мында I1-лер қысқарып кетеді. Олар бізге керек жоқ. Сонда мынаны былай жазатын болсақ, басқа бір түспен көппен жазайық.
Ona nege teng bolat ekan? R1 qosilgan R2 bölüngen R1 teng bolat R2 bölüngen R. Şundan R2-ni bulay qalay jiberek. Sol kezde R1 qosilgan R2 bunu R qaysisin R1 R2-ge bölemiz ya. Bulay jaqşam men aşıp jiberek, sol kezde 1 bölüngen R. Bunu R2 R2 qısqarat, bunda R1 R1 qısqarat. Ne bolup tur? 1 bölüngen R2 qosilgan 1 bölüngen R1 teng bolat 1 bölüngen R1. Dalildedik pi? Arine dalildedik formulanı. Tırs, endi osıgan baylanıstı osı mına dalildi özleriniz qaytadan dalildeñizler. Mına dalildik işine qıyındau ya. Jaqsılap tüsüngençe dalildeñizler. Bu öte maŋızdı. Bular elektronikada ömirde mısalı her bir üyde, her bir elektr tizbeklerinde bu zattar kullanılır. Sosun kelesi maŋızdı närse маңызды. Егер есепте идеальный амперметр дейтін болса, ол не деген сөз? Кедергісі 0-ге тең амперметр деген сөз. Амперметр былай берілген іспекте. Ал егер идеальный вольтметр дейтін болса, қалай белгіленеді? Бұның несі өте үлкен болады. Яғни шексіздікке ұмтылады деп айтсақ енді дұрыс болмайды, бірақ өте үлкен, өте үлкен кедергісі болады. Және де бұл вольтметр тізбекте былай белгіленеді. Бұл өте маңызды. Мысалы, қазір оны есептерде көріп отырсыздар. Birinci isep bizde mende karapay misep olsun. No 3 volt. No 1.5 ohm. Tok nege teng? Ta tok nege teng? Ol kernevdin kedergi katnasına teng. 3 bölüngen 1.5 teng bolat 2 amper. Dırs. Bu diyen karapay mesep oldu. Ne kışkene esepimizde kıyındatay. Мысалы, екінші есепте ток тізбекте 1 ампер ток ағып жатыр. Бізде кернеу 5 вольтқа тең және бірінші кедергі 2 омға тең. Екінші кедергі неге тең? Ом заңын қолданамыз, яғни U тең болады неге? I көбейтілген R1 қосылған I көбейтілген R, иә? Сол сандық мәнін қойы орнына 1 көбейтілген 2 қосылған. Екінші кедергіден де 1 ампер өтеді. Сонда 5 азайтылған 2, сонда R тең болады 3 омға. Жақсы, осындай бір қарапайым есеп шығады. Енді келесі есеп тағы да қиындатайық. Бізде мынандай тізбек болсын. Ал енді амперметрдің көрсеткіші, көрсеткен тоғы 0.5 амперге тең. Мына вольтметрдің көрсеткіші бізде 2 вольтқа тең. Мына мынау 5 ом болса, мынау неге тең? Және де
U bizde nege teng degen sorak. Егер өздеріңіз шығарғаныңыз келсе, паузаға қойыңыздар. Мен шығара берейін. Так, міне. Біз қалай дедік жаңа? Идеальный амперметрді, мысалы, бүкіл идеальный ғой. Идеальный амперметрді 0-ге тең. Яғни мынаның бізде кернеуі жоқ, бұл еш әсер етпейді. Бірақ мынаның кернеуі, мына екі нүктенің арасында кернеулер бірдей ғой. Бірақ мынаның бізде несі çeksizlikke ұмтылады, өте үлкен. Сол үшін мысалы тоқ былай келе жатқан кезде оңай жолды таңдайды ғой. Былай қарай, үстіге қарай барғысы келмейді. Сол үшін бүкіл мына тоқ, яғни былай қарай өтіп кетеді. Енді ол амперметрден өтетін тоққа тең. Сол үшін мына U вольтметр неге тең? I амперметр көбейтілген R-ға тең. Сол R-ды таба аламыз. 2 тең болады 0.5 көбейтілген R. Сонда R 2 бөлінген 0.5. Ол неге тең? 4 10-ға тең. R-ды таптық. Мына жерде кернеу неге тең? U1. Кернеу ол 5 көбейтілген тоқ ол 0.5, яғни 2.5 вольтқа тең. Мына U бізде мынаның және де мынаның кернеуінің қосындысына тең, 2.5 вольт. Қосылған 2 вольт. Яғни U бізге 4.5 вольтқа тең екен. Жақсы. Осыны бұл есепті шығардық. Келесі есепке көшейік. Ал бұл есепте бізде 3 кернеу берілген. Бізде R общий табыңыз дейді. Қазір. Қазақ сөзі жалпы кедергі неге тең дейді? Ағылшын сөзі total деген ағылшынша жалпы деген сөз. Біз былай бұл жерде мынандай бір сан қолданып, мысалы I деген тоқ келсін, мына жерде бізде I-дың I1 бөлігі былай өтіп кетсін, иә? Тоқтың қалған бөлігі, яғни I азайтылған I1 бізде былай өтсін. Сосын мына жерде мысалы I1 келеді. I1-дің былай қарай бізде I2 тоқ өтсін. Үстіге қарай I1 азайтылған I2 тоқ өтсін. Сонда мына жерде I2 тоқ келеді. Мында I-I1 I2 барлық қосылады. Сонда мынау арқылы қандай тоқ өтеді? I-I1 қосылған I2 деген тоқ өтеді. Сосын барлық мына жерде барлық қосылады міне. I1 азайтылған I2 қосылған I азайтылған I1 қосылған I2. I2 I2-ді қысқарады, I1 I1-ді қысқарады. Шынымен I деген тоқ сақталады екен. Мынандай біраз қиындау қып шығарып отырмыз енді, амал жоқ. Бұл жерде біз міне мына A және B нүктесі арасындағы кернеуді табайық. U, A, B. Ол неге тең? Мына жерде кернеу I1 көбейтілген R-ға тең, иә? Ал A, B. A нүктесі міне. Мына жақтағы кернеу неге тең? Мына жақтан қарай кернеу. Мына жерде R 0-ге тең ғой. Мынау жай ғана провод, яғни сым. Кедергісі жоқсын. Мынау кедергісі барсын. Сол үшін қараңыз. Оған қарамасына. А нүктесі мына жерден әкеп, біз мына жерге А нүктесін қойсақ болады. Екеуінің потенциалы бірдей. Яғни екеуінде айырмашылық арасында айырмашылық жоқ. Сол үшін бұл I1 R неге тең болып тұр? I2 R-ға тең болып тұр. I1 мен I2 бір-біріне тең болып тұр. Жақсы. Енді келесі жоқ. I1R тең болады минус I2R. Себебі бұл кері бағытта ғой. Бұдан А-ға ағып отыр. Мына жерде тоқ А-дан Б-ға ағып отыр. Сосын
Мына бөлмө күтөсүн булай акеп мына жерге койсак болот, я? Себеби бул жерде тоже r 0'ге тең ток агып отур, бирок кернеу 0'ге тең болот. Айырмашылык жок потенциалдын айырмашылыгы. Мына жерде сыякты. Сонда, мына b мен a нүктөсү арасындагы жаңгы a мен b'нын арасын кайтадан жазайык. A мен b'нын арасы не болот? I азайтылган i1 кошулган i2 көбөйтүлгөн r болот. Мына ошондой 3 теңдөө чыкты. Бизде жалпы мына a нүктөсү менен b нүктөсүнүн арасын көрдүңүздөрбү? Булай жазсак болот, а мен b нүктөсү, яны баштапкы менен соңку нүктөнүн арасын i көбөйтүлгөн r жалпы десек болот. Ошол жерден биринчи мына 2 теңдөөдөн i1 неге тең экендиги билинип туруп, минус i2 деген экенин билип туруп. Сосын мына 2 теңдөөдү алайык. i2 минус i2нын ордуна i1ди жазайык. i1 r неге тең? i азайтылган i1 кошулган i2ны ол минус i1 деп жазсак болот го. Көбөйтүлгөн r десек болот. R ла кыскартты деп. Сонда мына жакка 3 i1 жиналат, 3 i1 тең болот i'ға. Сонда мен мына теңдеуді алайык біз. U a b неге тең? i1 r тең i r total, я? Значит, r total'ımız бізде неге тең екен? i1, яғни i1 ол неге тең? i бөлінген 3 r бөлінген i'ға тең екен. Тоқтап қысқарап, сонда бізде жалпы кедергі r бөлінген 3-ке тең екен. Осылай біз Ом заңдарын қолданып, тоқтың сақталу, жаңағы зарядтың тоқтың сақталу заңдарын қолданып, мынандай есепті шығара алдық. Бұны енді оңайырақ шығару жолы былай екен. Міне жаңа бір қарадық, мына а нүктесі шынымен мына а нүктесі болады. Себебі арасында міне u 0-ге тең, иә? Мынау бізде b нүктесі болса, мынау да бізде b нүктесі болады. Себебі мына жерде екеуінің арасында кернеу 0-ге тең. Сонда біз былай жазайық. Сол ток бізде а нүктесінен кіреді, ток бізде b нүктесінен шығады ғой. А мен b-нің арасында бір кедергі бар. B мен A-ның арасында тағы бір кедергі бар. Және де A мен B-ның арасында бұған параллель тағы бір кедергі бар. Осыны тізбекті былай потенциалдар әдісі арқылы біз осындай оңай қып өзімізге ыңғайлы қып белгілеп алдық. Енді бұл үшеуі де параллельно ғой. Бір бөлінген r жалпы неге тең? Бір бөлінген r қосылған бір бөлінген r қосылған бір бөлінген r. Яғни 3 бөлінген r-ға тең. Бұны пропорция арқылы r жалпының r бөлінген 3 екендігін табамыз. Неге себебі? Бір бөлінген r total. Мынаны біз былай қарай жібереміз. R-ды былай қарай жіберіп, 3-ті былай қарай жібереміз. Міне. Жауап осылай болады. Келесі есепке көшейік. Бізде мына жерде кернеу неге тең? 4 вольтқа тең болсын. Және де мына 2 10'ға тең болсын R. Сонда IA неге тең? Және де вольтметрдің шамасы неге тең? Ойланып көріңіздер. Жақсы, мына жерде бүкіл идеальный болғандықтан бізде тоқ келетте міне қандай жолды таңдайды? Вольтметр арқылы жүрейін десе, ол жақта кернеу. Яғни кернеу неге тең? I көбейтілген R-ға тең ба? R вольтметр өте үлкен. Сол үшін I өте кішкентай болады. Өте кішкентай. Сол үшін бұл өте үлкен болғаннан кейін ай почти практически мына жерден нөлге тең болады. Сөйтіп бүкіл ток былай қарай жүреді. Бүкіл ток амперметр арқылы өтеді, сосын қайтып келеді. Осы жерден біз байқағанымыздай u неге тең болады? I амперметр көбейтілген r-ға тең. Значит, амперметр арқылы өтетін ток
4 bölümden 2, yani 2 amperge teng. Al voltmetrdin şaması nege teng? Ol mına 2 nükte arasındagı, mına A men B nüktesinin arasındagı kerneuge teng. Yani ol U'ga teng. Ol bolsa 4 volt. Nemese U'ga nege teng? A köbeytilgen R'ga teng. Yani ol da 2 köbeytilgen 2 4 volt. Себеби мына амперметрдин кедергиси 0 тең деп алдык кой. Идеально болсо. Жакшы, энди мына жагдайда биз осуну эсеп чыгардык жана энди мынандай бир эсеп чыгарайык. Мынау 2'den 3 бөлүгү. 2'den 3 бөлүгүн V1 деген вольтметр карап тексерип жатыр. Epsilon bizde 10 voltqa teng. Jäne de V1 bizde 2 de bizde nege teng? Eger tok bizde 1 amper bolsa sosun R bizde nege teng? Sonu tabıңыздар. Жақсы, енді мына жерде 2 вольтметрді біз идеальный деп қарастырайық. Сол үшін ток бізде былай келеді де, токна арқылы өтіп кетеді, 2 вольтметрге қарай бармайды. Сол үшін бүкіл мына эпсилон, яғни кернеу бізде I көбейтілген R-ға тең. R бізде неге тең? Сол үшін 10 бөлінген 1, яғни 10 омға тең. Сосын вольтметр V2 бізде мына A мен B нүктесі арасындағы неге тең? V2. V2 бізде U A-ға тең, яғни ол бізде 10 вольтқа тең. Мына жақтарда ешқандай кедергі жоқ. Мына жерде ешқандай, мына жерде ешқандай кедергі жоқ. Ал енді V1 неге тең? V1 ол егер мына кедергінің тек 3'ten 2 бөлігі ғана көрінетін болса бұған, онда кедергінің өзінің де 3'ten 2 бөлігі ғана көрінеді. Яғни 3'ten 2 көбейтілген IR ол бізде неге тең? 10 көбейтілген 1, 20 бөлінген 3, 6.7 вольтқа тең екен. Оны қалай біз таптық? Себебі өткен сабақтан естеріңізде болса, кедергі, меншікті кедергі көбейтілген ұзындық бөлінген қима ауданға тең. Мысалы, мынандай бір бізде не бар, өткізгіш бар, проводник өткізгіш. Енді біз оны былай ұзындығын 2'den 3 бөлінген қысқартып тастасақ, оның кедергісі не болады? Яғни меншікті кедергісі ол қалады. Uzunluğu 2'den 3 bölüp azayıp, al kıyma ağıdanı özgürmeydi. Sol için 2'den 3 R0 bulaydı. Yani, bastapta da R0 bulan bulsa. Yani, o şey olsa da elde. Kıyma ağıdanı özgürtür atan çok. Jaksı. Şimdi kelesi buna nanday bir esebimiz var bizde. Bu esepte şimdi buna амперметрдің шамасы көрсеткіші 0.5 амперге тең. Және де мынау 5 омға тең, ал мынау болса 3 омға тең. Бізге не табу керек? Электр қозғаушы күші неге тең? Яғни кернеу. V1 неге тең, және де V2 неге тең? Осын табыңыздар. Жақсы, электр қозғаушы күш қарайтын, ток бізде былай шығады, былай келеді. Вольтметрге қарай кіргісі келе ме? Жоқ, кіргісі келмейді. Ол былай қарай жүреді. Мына жерде де вольтметрге қарай кіргісі келмейді, оңай жоқ, ток әрдайым
Келе жатыр, келе жатыр. Әрине, бұл кірмесе мына жақтан шықпайды ештеңе. Бұлай. Ә бізде вольтметрлер шатастырып тұрғанына қарамастан, бізде эпсилон неге тең екен? I, K, R1 қосылған I, R2-ге тең екен. Яғни, эпсилон бізде 0.5 көбейтілген. 3 қосылған 5. 8 көбейтілген 5, 4 вольтқа тең екен. Ал V2 бізде. V2 неге тең? V2 деген мынаның кернеуіне тең. V2 I көбейтілген R2-ге тең. Яғни ол бізде неге тең? 0.5 көбейтілген 5. Яғни 2.5 вольтқа тең. Ал V1 бізде неге тең? V1 қараңыздар. Мынаған тең. Екеуі бір-біріне тең. Бір-біріне параллель болып тұр. Bir epsilon'a denk, yani 4 volt. Sosumun ölçüsü çıkardık. Şimdi kelesi hesap sizlerge nanda bir hesap kursetteyin. Но бізде R1 болсын. Но R2 бізде R3 но R4. Эпсилон. Біз жалпы жағдайды шығарайық. Но бізде R5. Осы тізбектің жалпы R-ы неге тең? R вообще неге тең? Біз қиындау есеп, бірақ неше өте пайдалы деп ойлаймын. Мына жерде тоқ бізде I болатын болса, былай қарай бізде I1 деген тоқ ағу керек. Ay grip deni bolada, ay azaytılan ay bir bolada. Sosun, bu ay grip bizde ay degen tog aqıp ketsin. Sosun mına jaqqa qarap bizde ay bir azaytılan ay ağadı. Ana jerde ay menen qosılat, mına içine bolada munda ay azaytılan ay bir qosılgan ay bolada. Sosun, biz bu jerde mınanın A nüktesi bolsun. Мынау B нүкте, мынау С, мынау және D болсын. Енді U, яғни A, С, D нүктелерінің несі кернеуі жалпы литр қозғалыс күшіне тең. Неге деген сөз? I1, R1 қосылған. I1 азайтылған. I, R4, тең болады эпсилон. Енді мына үстіңгі жағынан алатын болсақ, A, B, D нүктелерінің кернеуі де бізде эпсилонға тең. Эпсилонға тең. A мен D-ның арасы әрдайым эпсилонға тең. Яғни ол A азайтылған A1, R2 қосылған A азайтылған A1 қосылған A R3 болды. Бізде қанша белгісіз бар? Бізде A белгісіз, I1 белгісіз, және де I белгісіз, сонымен қатар бізде эпсилон белгісіз. 4 белгісіз болып тұр. Значит, тағы да 2 теңдеу керек бізге. Бір теңдеу ол UAB, я? UAB үстіңгі жағынан қарайтын болсаңыздар, ол I азайтылған I1, R2-ге тең. Астыңғы жағынан қарайтын болсаңыздар, ол I1 R1 қосылған I R5-ке тең. Сол үшін U B D неге тең? Бұны үстіңгі жақтан қарайтын болсаңыздар, I азайтылған I1 қосылған I көбейтілген R3-ке тең. Астынан қарайтын болсаңыздар, бұл мынау кері болып тұр ғой. Минус IR5 қосылған I азайтылған I R4. Осындай 4 теңдеу шығып тұр. Мына 2 теңдеуді бір-біріне теңестіріп жіберсек болады. Бізде 3 теңдеу ғана болады.
Бул да өтө кыйын болуп кетти, э? Давайте биз буну жалпы шамасын өздериңиз чыгарып көрүңүздөр. Калай чыгарасыздар? Мен кайсы сиздерге бир мисалды көрсөттүм. Биз буну тек карапайым мисалын гана чыгарайык. Кулай болсун бизде. 5 болсун. 6 3 7 10 olsun. Epsilon mağazı demes bu. Al endi mına jerde teңдеулерді жазайық. R1 көбейтілген R1. R1 дегеніміз 3, ya. R1. Now R2. Now R3. Now bolsa R4. Now R5. Қарайық. I1 R1. I1 көбейтілген R1 3. Қосылған I1 азайтылған I R4 7 тең болады. Неге? I азайтылған I1 5 қосылған I азайтылған I1 қосылған I көбейтілген 6. Бірінші теңдеу осы. Дұрыс. Енді осы теңдеуді қысқартайық, былай жазайық. Басқа бір сиямен қараймын бізге. 3 I1 қосылған 7 I1 азайтылған 7 I. Неге тең? 5 I азайтылған 5 I1 қосылған 6 I азайтылған 6 I1 қосылған 6 кішкентай I. Енді мыналарды I1 I1-лерді бүкілін бір жерге жинайық. Қанша болып тұр? 3 қосылған 7 10, 15, 21. 21 I1 деді, иә? Одан кейін мынау екеуін бір жерге жинайық. Минус 13 I тең болады. Мына екеуі 11 I болып тұр, иә? Дұрыс, екінші теңдеу. I минус I1 көбейтілген R2 дейді. I минус I1 көбейтілген R2 5 тең болып тұр. I1 R1. I1 көбейтілген 3 плюс 10 көбейтілген I болып тұр. Так, бұл жерде бізде 5 I неге тең болып тұр? 8 I1 қосылған 10 айға. Ал бізде екінші теңдеу. Ал енді басқа бір сиям таңдайық. I минус I1 плюс I көбейтілген 6 тең болады. Минус 10 I қосылған I минус ішіне I1 минус I көбейтілген 7. Бұл аш жүрек. 6 I азайтылған 6 I1 қосылған 6 I тең болады. Минус 10 I қосылған 7 I1 азайтылған 7 I. Бұл жерде міне 6 I өзі жалғыз екен. Тең болады неге? I1, I1. Екеуі 13 I1 болып тұр. Ал мыналар болса минус 23. 17-ге 6 болса 23 ай. 3 теңдеу шықты бізде, қарайық. Мынау 21, мына жаққа жазып қояйық. 21 нан бізге қатысы жоқ пока что. 21 I1 азайтылған 13 I тең болады 11 I. Сосын екінші теңдеу. 5 I тең болады 8 I1 қосылған 10 I. Үшіншісі 6 I тең болады 13 I1 азайтылған 23 I. Мынаны біз наоборот жазайық тоже. 11 I тең болады 21 I1 азайтылған 13 I.
Мына екеуін бір-біріне қоссақ 11 болады, одан мынаны азайтып жіберейік. Сол кезде мына жақта 11 ай азайтылған 11 ай болады. Мына жерде не болады? 8 қосылған 13 ол 21. А жоқ, бұның сен пайдасы жоқ екен. Так, мына 3 теңдеуден 3 белгісізді таба аламыз. Қайтеміз мына 1 мен 2-ні 1 мен 2-ні қарастырайық, сосын 2 мен 3-ті қарастырамыз. Yani 1 мен 2-ні теңестіреміз, ай неге тең? 8 ай 1 қосылған 10 ай бөлеміз 5-ке тең болады. 13 ай 1 азайтылған 23 ай бөлеміз 6-ға. Енді 6-ны былай қарай жіберсек, 48 ай 1 қосылған 60 ай неге тең? Мына жерде 5-ті 13-ке бөлсек 65 ай 1 азайтылған 23-ті 5-ке көбейтсек 115 115 ай болады. Міне, мына жерден біз айларды былай қарай жіберейік. 175 ай тең болып тұр. 65-тен 50-ді азайтамыз. 48 азайтса қанша болады? 7, 17 ай бар. Яғни 2 қосылған 3 дейік. Екіншісі 13 ай азайтылған 23 ай бөлінген 6 тең болады. 21 ай бар минус 13 ай бөлінген 11. Осы жерден 11-ді 13-ке көбейтетін болсақ 130, 143. Дұрыс, 13, 13, 13, 13-ке 13-ке қосатын болсақ 113. Енді 23 ай бір азайтылған. 23, 230, 253 ай тең болады. 21-ді 6-ға көбейтсек 126 ай бір азайтылған. Так, мынау минус 6-7 үшін 18, 78 ай. Мынаны былай қарай жіберейік, мынаны да былай қарай кетейік. 143-тен 26-ны азайтсақ қанша болады? 143-тен 26-ны азайтатын болсақ 133 17 ай тең болады. 253-тен 78 азайтатын болсақ 13-5 175 ай. Екеуінде де бірдей жауап шықты, яғни дұрыс дәлелдедік. Енді жазайық. Ай 1 неге тең бізде? 175 ай бөлінген 17. Енді айды табайық. Ай бізде неге тең? Ай болса 8 ай 1 қосылған 10 ай бөлінген 5 болады. 8 көбейтілген 175 ай бөлінген 17 қосылған 10 ай, осының барлығын 5-ке бөлеміз. 17-тен берейік. Сол кезде не болып тұр бізде? Үстіде 175-ті 8-ге көбейтсек қанша? 8-ге көбейтсек 40, 4 ойда 856 болған 60, 6 бөлді 8 жерде бөлді 8, оған 6 болса 1400. 1400-ге 170-ті қоссаңдар 1570 ай бөлінген. 17 жердегі 5-ім 85. Жақсы, енді осы екеуін 5-ке қысқартайық. Қайтадан 17 болады. Мынау болса 3, 15-ті 3, 5-ке өзек 3 болады, 7-ні 5-ке өзек 1, сосын бұлан 2 қалады, 2, 20, 14. Яғни 314 ай бөлінген 17. Енді
Biz bastapqı jerge kelik. Tak. Bizde jalpı arды табу керек, ya? Jalpı ar nemege teng? I1 r1 қосылған i1 minus i r4 дейді. Яғни i1 minus i i1 көбейтілген i1 көбейтілген 3 қосылған i1 minus i көбейтілген 7 дұрыс қой? Иә. Бұл бізге эпсилон ғой. Эпсилонды біз просто i көбейтілген r общий деп жазсақ болады, иә? Енді мына жерден i-ымыз неге тең? 314 бөлінген 17 i. Ал i-1-іміз неге тең? 175 бөлінген 17 i. Мына жерде ашып жіберетін болсақ, 10 i-1 азайтылған 7 i бөлінген i болады екен. Ең ары общий. 10 i1 деген ол бізде неге тең? 175 i бөлінген 17 i болса үлкен i ол 300 ол 314 314 ay bölüngen 314 ay bölüngen 17 17 17 kıskarap ay ay kıskarap azaytılgan 7 ay bölüngen 314 bölüngen 17 ay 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 kıskarap najda nakonets bizge bir san çıktı arvopşi arvopşi nege tengeken 1500 750 бөлінген 314 азайтылған 7 көбейтілген 17 бөлінген 314 17 жердегі 7 49 119 1750'den 119 азайтсақ 1 4'ден 1 азайтсақ 3 болады 17'ден 1 азайтсақ 16 болады 1631 бөлінген 314 деген сан шықты. Bunu biz kalkulator arkayı tavayık sonunda kanda yaşama bulu deyken 1634 bölümden 314 5.19 bizde cevabımız manca köy vakit kıyın kıp şarkanla ilgili cevabımız kaç olduktur? 5.19 10 Жақсы, осымен сабағымыз соңына келді. Сау болыңыздар.